Діндегі орта жол қай жол? Діннің өкілдері жақсы біледі. Осындай хадистер бар, осы мағынада айтылған. Орта жолды ұстаныңдар деген, дінді ауырлатпаңдар деген мағынадағы шектен тыс неге салынбаңдар деген мағынада хадистер жеткілікті. Және дінде тафрит және ифрат деген екі ұғым бар. Бұл біздің сол Шәкәрімнің өлеңдерінде кездеседі. Мәшһүр Жүсіптің нелерінде де бар ғой деймін. Бұл бір жағы шектен тыс әсірелену болса, екінші жағы немқұрайдылық, толық немқұрайдылық. Қарап отырсаңыз, бұл мәселе бір таяқтың екі ұшы дегенде екі шеті. Бұл жаңағы келтірілген хадистер соның орта жолын ұстанды дегенге келтіріледі. Енді діннің тарихының өзінде пайғамбардың өмір баянында да өте көп деген мысалдар бар. Кейбір сол өзінің ізбасарларын, замандастарын пайғамбардың өзі тоқтатқан кездері болған. Қатты жаңағы құлшылықпен өте қатты кірісіп кеткен жағдайларында. Ислам деген бұл белсенді өмір сүрудің мәдениеті. Егер оны сол рухына сай ұстанса, ол мынау салауатты тұлғаны қалыптастырады. Салауатты семьяны қалыптастырады. Салауатты қоғамды қалыптастырады. Егер өзінің дұрыс түсінігінде ұстанған жағдайда.